Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгін біздің өтетін тақырыбымыз цифрлы тәрбие жұмысының теориясы мен әдістемесі тақырыбы бойынша сабақ өтеміз. Менің қазір сіздерге айтқым келіп тұрған ақпараттарды мұқият тыңдасаңыздар. Бірінші сабақтың жоспарымен танысып кетсек. Бірінші, тәрбие жұмысының теориясы мен әдістемесінің пәні және міндеттері. Екінші, тәрбие процесі. Үшінші, тәрбие жұмысының теориясы мен әдістемесі пәнінің негізгі ұғымдары. Жалпы Ушинский айтқандай, адамға тәрбие беру әдістері атты іргелі еңбегінде тәрбие беру өнері жұрттың бәріне дерлік таныс және түсінікті іс, ал кейбіреулерге тіпті оңай іс болып көрінетін ерекшелігі бар. Бұл адамның онымен теориялық немесе практикалық таныстығы неғұрлым азырақ болған сайын, соғұрлым түсініктірек және оңайырақ болып көрінеді делінген. Енді тәрбие жұмысының теориясы мен әдістемесінің, яғни солардың міндеттері туралы тоқтала кетсек, педагогика көп салалы ғылым екенін бәріміз білеміз. Оның тарихы, әдістемесі бар. Педагогика ғылымының жетілуі барысында тәрбие жұмысының әдістемесі де өзіндік бет бейнесі, бағыт-бағдары бар ғылыми пән ретінде қалыптасып, дамып келеді. Оның қарастыратын мәселесі оқушылардың тәрбие жұмысын ұйымдастырудың теориялық және әдістемелік аспектілері. Соған сәйкес соңғы жылдары педагогикалық жоғары және арнаулы кәсіби педагогикалық оқу орындарында тәрбие беру теориясы мен әдістемесі жөнінде арнаулы курстар мен практикалық сабақтар кеңінен етек жаюда. Енді бізде келесі қарастырылатын мәселе ондағы көзделген негізгі міндеттердің қатарына не жатады деген сұраққа біз қазір жауап табамыз. Яғни оның біріншісі болашақ мұғалімдерге оқушылардың сабақтан тыс уақытта тәрбие жұмыстарын ұйымдастыруға қажетті білімдер мен дағдыларды меңгерту мақсаты бойынша. Екіншісі, тәрбие процесі және оны әртүрлі типтегі білім беру мекемелерінде нәтижелі ұйымдастыру жағдайын түсіндіру. Тәрбие процесін ұйымдастырудың ең жетілген жаңа жүйелер мен технологияларын жасау болып табылады. Тәрбие жалпы мақсаты бойынша тәрбие жұмысының ең көлемді категориясы болып, тәрбие процесі табылады. Тәрбие процесі қоғамның талап тілектеріне сай, әрбір жеке тұлғаның ақыл-ойын, сана-сезімін, ерік-жігерін, мінез-құлық ерекшеліктерін жүйелі түрде қалыптастырып, дамытуға бағытталған тәрбиешілер мен тәрбиеленушілердің өзара бірлескен әрекеті. Енді тәрбие жүйесі дегеніміз мақсаттар мен ұжымдық қатынастар, шығармашылық істер, тәрбие жұмыстарын ұйымдастырудың әртүрлі формалары мен тәсілдерінің бір-бірімен өзара тығыз байланысты жиынтығы ретінде қарастырылады. Тәрбие жұмысы тұлғаның толыққанды дамуына жағдай жасауға бағытталған үлкендер мен балалардың өмір сүру әрекетін ұйымдастыру процесі. Ендігі кезекте біз тәрбие жұмысының теориясы мен әдістемесінің пәнінің негізгі ұғымдарына тоқталамыз. Яғни бұл туралы өздеріңіз де білесіздер, бірақ қандай да бір ғылыми пәндер секілді тәрбие жұмысының теориясы мен әдістемесі пәні белгілі бір ғылымға, ақпаратқа, ұғымдарға арқа сүйейді. Ол негізінен үш түрлі категорияға бөлінеді. Біріншісі ол жалпы ғылыми ұғымдар, олар басқа ғылыми пәндерден келген. Мәселен, философия, жалпы мен жалқы, мән мен құбылыс, қарама-қайшылық, себеп пен салдар, мүмкіндік пен ақиқат, сан мен сапа, форма мен мазмұн және байланыс. Ал екіншісі бұл жалпы педагогикалық ұғымдар, яғни педагогика, білім беру, тәрбиелеу, оқыту, біртұтас педагогикалық процесс және педагогикалық әрекет болып табылады. Ал үшіншісі арнаулы ұғымдар, яғни тәрбие жұмысы, тәрбие жүйесі, тәрбие шарасы, ұжымдық шығармашылық іс, педагогикалық өзара әрекет, тәрбие әдістері, тәрбиеші, тәлімгер, тәрбиелік жағдаят, тәрбиелік ықпал және тағы да басқа. Ендігі кезекте менің сіздерге арналған сұрақ-жауап ойыным бар. Яғни біздің сабағымыз цифрлы тәрбие жүйесінің формасы болғаннан кейін және әдістемесі болғаннан кейін біз сіздермен цифрлы түрдегі ойындарды ойнаймыз. Маған назар салсаңыздар, мұнда қазір көрсетемін. Көрініп тұр ма бәріңізді бастайық. Бірінші сұрақ. Бәріңізге көрініп тұр ғой, тәрбие тар мағынада кім жауап береді? Мен жауап берейін. Жауап беремін. Тәрбие тар мағынада тәрбиеші мен тәрбиеленуші арасында
сіздің жауабыңызды тексерейік. Мұнда дұрыс жауаптар бар. Тәрбие тармағында тәрбиеші мен тәрбиеленушінің ата-анамен бірігіп жоспарлы түрде жүргізетін тәрбие жұмыстары. Өте жақсы жауап бердіңіз, Алтын. Сіздің жауабыңыз дұрыс. Келесі екінші сұраққа өтейік. Екінші сұрақ: Елімай музыкалық этнопедагогикалық бағдарламасының авторы кім? Алтабаев. Жауабыңызды тексерейік, Қарақат. Дұрыс, Қалтабаев. Келесі үшінші сұрақ: қазіргі қоғамдағы жаңа Қазақстан қандай тұлғаларды қажет етеді деп ойлайсыздар? Кім жауап береді? Жауап берсем бола ма? Жауап беріңіз. Креативті ойлайтын зияткер тұлғаны, білімі бар, көзі ашық, көкірегі ояу адам ба? Сіздің жауабыңызды тексерейік. Қазіргі жаңа Қазақстан креативті ойлайтын, қоршаған ортаға тез сіңісетін зияткер тұлғаны қажет етеді. Сіз өте жақсы жауап бердіңіз. Енді соңғы сұраққа жауап беріп кетсек, оқушылар, төртінші сұрақ: тәрбие берудің мақсаты не? Бұл тек қана сұрақ емес, сіздердің жеке пікірлеріңіз болуы мүмкін. Кім жауап береді? Мен пікірімді болады ма? Айтыңыз. Болмасын, адамзаттың алдында тұратын үлкен істердің бірі бұл өзінің ұрпағына дұрыс тәрбие беру деп ойлаймын. Жас ұрпақтың іскер, ізгіленген, мейірімді, қайырымды, адамгершілігі мол болып тәрбиелену үшін оның ең бірінші отбасы, екіншіден мектебі, үшіншіден қоғамдағы әлеуметтік орта және содан да басқа тағы достары немесе тағы басқа жағдайлар жас ұрпақтың тәрбиесіне өте көп әсер етеді. Жас ұрпақтың саналы болуы өзіне байланысты және айналасындағы адамдарға байланысты деп ойлаймын. Өте жақсы жауап бердіңіз, Қарақат. Енді сіздің жауабыңыз сәйкес келеді ма? Тексерейік. Жеке тұлғаны өзіне және қоғамға қажетті қабілеттерін дамыту, өзін-өзі тану және өздігінен білім алудың тиімді қамтамасыз ететін әлеуметтік құндылықтың белсенділігін қалыптастыру. Жарайсыз, өте жақсы жауап бердіңіз, оқушылар. Бүгін осымен біздің сабағымыз аяқталды. Сіздерге ұнады деген ойдамын. Маған сұрақтарыңыз болса қойсаңыздар болады. Сабақ сіздерге ұнады ма? Иә, ұнады. Маған сұрақтарыңыз жоқ па? Жарайды, онда барлықтарыңызға рахмет, сабаққа атсалысып қатысқандарыңызға. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар.